Assalamu alaikum ardakta ağayın, efirde oy sarap. Alda otan qorğaushılar günü kele jatır, sonduktan biz bugünkü bağdarlamamızda osı askeri kızmetkerlerdin jumısı jalpa tınıs tirşiligine arnap otırmız. Studiyamızdın bugünkü konağı Konayevta orналасқан askeri bölümşenin brigada komandirinin tärbiye jäne ideologiya jöndegi orınbasarı Nurlubek Abdu Raimov mırza. Nurlubek baktılı, studiyamızga hoş geldiniz. Rahmet. Ең алдымен әскери қызметкер болудың қандай мәртебе екенін айтып берсеңіз. Әскери мақтанышы, мына әскери мәртебесі бұл біріншіден өзіміздің ауылдан жас буыннан кішкентай кезімізден отбасымыздан басталады. Сөз бар ғой. Отан отбасынан басталады дегенде. Отбасында әке-шешеміздің тәрбиесімен осы буыннан және де өзіміздің тарихымызды оқа келе мына мектепте берген біліміміз өзіміздің тарихымызды қай жақтан шыққанымыз осының бәрі тәрбиемен өсіп өніп осы әскери буынға жеттік мысалға мектепте одан кейін өзіміздің жоғарғы оқу орнына түстік әскери білімде жылдан жылға берілетін ол патриоттық сезім идеологиялық және де ол рухтанатын өзіміздің әр қайсы мынау жас буындарға сәйкес келеді мен солай ойлаймын әскер мына өзіңіздің отбасыңызда да әскери адамдар болды ма Әскерде әкем қызмет жасаған. Бірақ не әкем жағынан, шешем жағынан әскери қызметкерлер жоқ. Бірақ өзім осы кішкентайымнан әскери тарихтарды оқып, әскери деректі киноларды көріп, рух алып өзім осындай әскери адам болсам екен. СССР кезінде білесіздер біз ол кезде кішкентай балдармыз көшеде ойнап жүргенде әскерден ауылдың ағалары әскерден келіп жатқанда формаларын киіп береттерін киіп әсіресе десантшылар көкіректерінде медальдары бар біз соларға қызға қарайтынбыз армандайтынбыз осылар сияқты әскери қызметкер болса екен деп сол ағаларымызға және де Ұлы Отан соғысының соғыс ардагерлеріміздің батырларымыздың деректі киноларын көріп көркем кітаптарын оқып армандайтынбыз сол себептен шығар мен қазіргі таңда әскери қызметкер болғанмын әлі есімде бізде кішкентай кезімізде өздеріңіз сегіз ағаларымыз әскерден келгенде мынандай белгілеріне таласып соны бөліп беретін қызықтар бар еді бұрында да иә мынау қазір біздің әскер келісім шартта әскерге айналды мұның пайдасы қандай келісім шартқа айналған пайдасы бұл біріншіден жас ұрпақ сарбаз болып келеді мысалға бір жылға бір жыл қызметін өтейді де одан кейін өзіне қойылған біз әр әскери бөлімде келісімшартқа қалуға сарбаздармен біз келісімшарт қоямыз. Несі қалатын ойы болса, әр қайсын қалдыруға және де оның бір қосымша пайдасы жоғарғы оқу орнына түсуге болады. Келісімшартқа қалып, бір оқпен екі қояндату дегендей, келісімшартқа қол қойып қалады 3 жылға және де жоғарғы оқу орнына түсіп ары қарай өз мамандығымен оқуға болады қазір мысалы 6 айдан кейінде кәдімгі қатардағы жауынгер келісім шартқа өтіп жалақы алып жүруіне болатын жағдай жасалған сияқты ғой жасалған жағдай ол үлкен жоғарғы оқу орнын бітірген сарбаздарымыз әсіресе 6 айдан кейін рұқсаты бар бұйрық келісімшартты қол қояды және сарбазымыз келісімшарт бойынша
жаңгер болып қызмет жасайды әр өзінің жеке құрамын. Бұл әрине бұл жақсы жағдай жасалған. Жағдай жасалған. Мынау сіздердің бригада республикадағы элиталы әскери бөлімдердің бірі. Мысалы, десанттарға қандай талап қойылады? Басқа әскерден қандай айырмашылықтары, ерекшеліктері бар? Біріншіден енді біздің десантшылардың ерекшелігі ол біздің өзіміздің көк берет, басымыздағы бас киіміміз. Ол біздің тельняшкамыз киіп жүрген және де өзіміздің әскери формамыз. Жалпы осы жұрттың бәрі мысалы десанттарды өте бір үлгі көреді ғой. Басқа әскери бөлімдермен қарағанда бір жоғары мән беріп дегендей. Дәл солай. Бізде көп тарихымыз өте үлкен десантшылардың. Екіншіден көп киноларда көріп жатасыздар. Десантшылар жайлы түсірген кинолар. Өзгешіліктері бар. Сондықтан да жұрттың көзқарасы өзгеше дейсіз. Өзгеше. Өйткені десантшылар жаудың тылына парашютпен секіріп, сол арқылы жаудың көзін жояды. Біздің ерекшелігіміз сода. Жалпы мына десанттардың жауынгерлік даярлығы қалай өтеді? Меніңше ауыр болатын сияқты. Ауыр. Бірақ сол ауырға біздің десантшылар шыдай біледі. Одан кейін біздің десантшыларға өте жеке құрам сарбаздарды алар кезде денсаулығына қарап, бойына қарап, спорттық дәрежесіне қарап алады. Жаңағы қорғаныс істері жөніндегі департаменттен қабылдар кезде іріктеліп алынады дейсіз ғой? Іріктеліп алынады. Қазір мына әскери қызметшілердің бойында мына қазақстандық патриотизмді қалыптастыру және мына жастарды әскери патриоттық тәрбиелеу қалай жүргізіледі әскерде? Былай өмірде емес, әскерде. Әскерде бізде айына екі рет ашық есік күні орын алады. Өйткені біз жас буындарды әскери бөлімдерге шақыртып, біз сарбаздарды дайындап, жауынгерлік даярлыққа және де мектептегі, колледждегі балдарды, жас буындарды шақыртып, соларды көрсетеміз. Қару-жарақ пен техникаларын көрсетеміз, сарбаздардың дайындықтарын көрсетеміз, рукопашный бойын көрсетеміз, қоян-қолтық ұрыстарын қалай бізде казарма үй-жайлары және асханаларымыз қандай, киімдеріміз сол. Мына қазір әскери қызметкерлердің материалдық жағдайы жақсы дейді. Құпия болмаса, жалақыларыңыз қанша? Жалақыларымыз әр келісімшарт бойынша лауазымдағы сәйкес жеке құрам алады. Қатардағы жауынгер келісімшарт бойынша бізде 150-ден 200-ге дейін. Ең аз жалақы дегеніміз осындай 150-ден 200-ге дейін. Қатардағы жауынгер келісімшарт бойынша. Әскерге келген бозбалаларға ақша төленеді ме? Сарбаздарға ма? Әрине төленеді. Ай сайын 3800-3700 лауазымға сәйкес олар жалақы алады. Тағы бір қызық сұрақ қояйын. Мына мерекелеріңізге орай сыйақы берді ма жоқ? Құр қалдыңыздар ма? Әрине береді. Әр офицер, сержант, әр әскери бөлімде мерекеге орай ақшалай сыйлық және де сыйлықтар беріледі. Марапаттау қағаздарын беріледі. Әскери атағын береді. Келіп тұрса несі уақытысы медальдар мен ордендер береді. Соған жауынгер есі сәйкес болса алып жатады. Мына сержанттық құрамдағы қызметкерлер қанша жасқа дейін жұмыс істей алады? Сержанттағы 45 жаста жұмыс істей алады. 45-тен кейін ары қарай өзін пенсияға шығуына болады. 45 және де 47 жасқа дейін. Мынау офицерлік құрамдар. Офицерлік құрамда
лауазымға байланысты және де шеніне байланысты. Мысалға подполковник шеніндегі офицерлер олар 48 жастан келеді. Майор шеніндегі офицерлер 47 жастан келеді пенсияға. Мынау үйінде жүрген кезде әскер қатарына шақырылуы тиіс бозбалалар қашып пысып еркелеп ата-аналарына жүретіні бар. Ал ол енді қорғаныс істері жөніндегі департаменттің жұмысы болар. Ал әскерге келіп алып мынау қатаң талапқа шыдамай болмаса басқа да бір психологиялық жағдайларға байланысты қашқысы келетіндер, қашатындар бар ма? Өзім тәжірибемде ондайлар болған жоқ. Әрине, сарбаздар келеді, олармен бізде психолог бригада, батальон психологтары және тәрбие және идеология жөніндегі офицерлеріміз қарым-қатынас жасап, жұмыс деп бойына әсіресе біздің сержанттарымыз жұмыс деп әр уақытта қасында болуға тырысады. Өйткені біздің десант шабуылды әскерлеріміз баяғыдан тарихымызда бір-біріне аға бауыр сияқты қызмет жасайды. Өзін ағасы інісіне айтқандай, әкесі баласына айтқандай тәрбиемізді айтамыз, ақылымызды айтамыз, рух береміз. Сол себептен денсаулығын және де рухани қалып жағдайын күшейтеміз. Сарбаз рух беріп сарбаздарға рух беріп және де мынау патриоттық сезім беретін деректі кинолар, деректі фильмдерін көрсетіп, айтып, өмірден алынған мысалдарды көбінесе айтқызып, солай рух береміз. Сарбаз келе-келе ол осы бір айлық шақырылғаннан кейін бір ай шыдаса, қалыптасып кетеді, үйреніп кетеді. Сол бір ай бойы мынау жас сарбаз келген кезде біз жақсылап жұмыс жасасақ, тәрбиесіне дағы басқа да жағынан қарасақ алып кетеді. Бұрын көктемгі және күзгі әскерге шақыру маусымы болатын. Қазір жыл бойы қабылдана беретін секілді. Сіздерде қалай? Бізде де солай. Көктемде, күзде шақырылу. Мен бұл сұрақты қойғаным менің жиенімді қақаған қыста 27-ші желтоқсанда шақырды. Семей қаласында ол ішкі әскер бөліміне түсті. Енді бізде ішкі әскер оларда шақырыла береді. Ұлттық ұланда шақырыла береді. Бізде енді қорғаныс министрі болғаннан кейін тек көктемде және де күзде шақырылам. Түсінікті. Мынау қазір әскер қатарына алынатын жастардың денсаулығына қаншалықты мән беріледі жалпы әскерде? Өйткені медициналық комиссиядан өткен кезде бәрі дұрыс жақсы дейді да, әскери бөлімшеге түскеннен кейін бір екі айдан кейін аяқ асты бір аурушаң болып қалатын жағдайлар бар. Ол Қызылордада, біраз облыстарда, Ақтау, Атырауда көріп жүрсіз ғой. Иә, сұрағыңыз өте дұрыс. Оны сарбаз жас өспірім шақырылып жатқанда сол военкоматтардағы әскери комиссариатта жақсылап медкомиссиядан жақсылап өту керек, жақсылап қарау керек. Мысалы жұртта былай пікір қалыптастырғанда тек әскерге алу керек міндет екен деп кетіп қалатын сияқты, денсаулықтарынан сырқаты бар немесе басқа да жағдайлармен алынып кететін сияқты. Ол жағы дұрыс емес. Енді әр уақытта баланың денсаулығына қарау керек. Өйткені ол әскерге бара жатыр, ешқандай әскерде білесіздер, жауынгерлік даярлық сабақтары бар, қиын болады. Сол үшін ең бірінші баланың денсаулығына қараған дұрыс. Енді естіп те ақпарат құралдарынан көріп те жүрміз, қалай дегенмен жекелеген әскери бөлімшелерде сондай бір бірімен шекісіп қалатын оқиғалар болып тұр ғой. Демек жас болғасын, адам болғасын, пенде болғасын, әрине енді өңкей сарбаздар әр жақтан келген болып қалады. Ұрысып оған біздің сержанттарымыз, командирлеріміз бар, әр уақытта 24 сағат қастарында болатын жауапты мамандар, қарап жүреді.
Bizde onday bizim desant şabuldu askerlerinde ult ultka bölünbeydi. Yani obus obus boyunca bölünbeydi. Ütkene biz bärimiz bir ultpız desantçılarımız. Şimdi çalıp aytkanda bunu istigen jas erten askerge bargısı kelmey korkatın sekildi. Osunday oqiğalar askerdin bedelin tüsürüge ıkbal etip jatır dep oylaysız ba jalpı? Енді біздегі қалай интернет деген қазір бар ғой. Әр видеоны, жастар видеоны көрген сайын жаман әрекеттік әскер жағынан видеолар болса, жастар соны көреді и олар солай ойлайды. Әскерде жаман екен деп. А ол дұрыс емес. Әр уақытта біздің жастар мына өзіміздің батырларымызды, ата бабамыз, ардагерлерімізді, әр негізі отан отбасынан басталады, мына әкешіміз үйдегі бала үйден бастау керек қой, әкешісі өзінің баласына айтып үйрету керек. Мына атамыз соғыс ардагері болды. Мен қызмет жасадым әскерде. Баласына осылай түсіндіріп айту керек. Әскер ол жақсы тәрбие. Өйткені екі адамды алайықшы, мысалға. Кім әскерде қызмет еткен, екінші адам әскерде қызмет жасама. Екеу екі түрлі болады. Әскерде қызмет жасаған пысықтау болады. Жиырық болады. Шымыр болады. Келеді. Тәртіп көрген дейсіз ғой. Тәртіп көрген, шыңдалып келген. Ертең әкешесі бөлек шығарса да әкешесі қорықпайды одан. Өйткені шыңдалған рухы бар, тәрбиесі бар, патриоттық сезімі бар. Мынау қазір сіздер жаңадан келген сарбаздарды әкешесімен телефон арқылы сөйлестіріп, болмаса бір бейне қоңырау арқылы бір-бірін көрсетіп тұрасыздар ма? Көрсетіп тұрамыз, иә. Аптасына бір рет. Енді КСРО армиясында білесіздер ғой. Айына бір рет, екі айда бір рет хат жазып тұрсет, қазір хат жазбайды. Бәрінде телефон. Сол себептен біз апта сайын видео қоңырау және де әшім қоңырау. Әкешесімен қарым-қатынас бар дейсіз ғой? Бар, бар әкешесімен. Апта сайын қарым-қатынас жасап тұрады. Әкешелері өте риза болады. Әр жауынгер даярлықта біз шыққан кезде атыс сабағына және де жүргізу сабағына парашюттан секіру сабағында видеороликтер жасаймыз, түсіреміз, суреттерін, фотоларын жібереміз. Әкешелер өте риза. Мысалға сәрсенбінің сәтті күні осы аптаның ішінде біздің бригадада сарбаздарымыз парашютпен секірді. Мен өзімде группада бармын, ата-аналарын, бүкіл бригаданың ата-аналарын. Сол жерде мен сарбаздардың қалай вертолетқа отырып жатқанын, вертолет қалай аспанға көтерілгені, қалай біздің сарбаздарымыз вертолеттен секіргенін бәрін фото, видеоға түсіріп алдым. Сөйтіп группаға жібердім. Ата-аналар қандай риза болды. Сіз ана WhatsApp-ты оқысаңыз қандай риза болды. Енді өзіміздің өмірімізге сай қазір цифровизация дегендей білесіз ғой. Әрине бұл міне жақсы үрдіс екен. Маған қашанда қызық, әскери таныстарымда қашып пысып жүреді. Әскери полиция осы немен айналысады? Әскери полиция бізде әскери мынау әскери тәртіп және де тәртіпті бұзған, жұмысқа шықпаған, армиядан қашып кеткен адамдар болса, офицер, сержант және сарбаздар солармен жұмыс жасайды. Осы құқыққа байланысты. Иә. Гауптвахтыға қандай жағдайда түседі? Гауптвахтыге әскер қылмыс жасаса және де оған офицерлік құрамда түсе ме? Офицер де, сержанттар да, сарбаздар да әскери қылмыс жасаса, ұрлық және де бұзақы Гауптвахтыге жатқызады. Түсінікті. Мынау енді баспана жағына көшсек,
Әскери қызметкерлерді тұрғын үймен қамтамасыз ету жайын айтып берсеңіз, осы көп адамға қызық. Меніңше көптеген жеңілдіктер бар ғой деймін. Жеңілдіктер бар. Бізде әскери баспанамен қамтамасыз ету қазір қанша программалар бар? Өте көп. 7-20-25 дегендей. Және де әр әскери қызметшіге бізге ай сайын жалақысынан бөлек жалақы төлеп отырады. Мына баспанасы жоқ, үйі жоқ, пәтері немесе және сондай қызметкерлерге ақша бөлінеді ме? Бөлінеді, ақша бөлінеді, бөлек бөлінеді. Айлығынан бөлек сол айлығына кез келген қаланың микрорайонынан, Ишхам районынан квартира жалдап тұрған ақысын береді дейсің. Иә, жалдап тұрған ақысын береді. Мынау қарулы күштердің бітімгершілік операцияларына сіздің десанттар қатыса ма? Жоқ, олар бөлек құрам ба? Әрине қатысады. Біздің қай елдерге барып келді? Талдықорғандағы бригадамыз қатысады. Елдеріміз осы бізде алдында айтсақ, мынау Ирак қаласында бар болды бітімгершілік және Ливанда. Аман есімдер олды ғой. Аман есім бәрі оралды, иә. Енді мынау әскери спорт тақырыбына ауыссақ, бұрын ЦСКА дедік, қазір армия орталық спорт клубы бар екен. Десант болғасын сіздердің біраз қызметкер соған мүше шығар. Әрине, мен өзім жасым 42-ге келсе де спорт жағынан әр уақытта өзім сарбаздарыма, сержанттарыма, офицерлеріме үлгі боламын. Үлгі болуға тырысамын. Мен мысалы өзім жаман қылықтарым жоқ. Темекі ішпеймін. Спирттік ішімдіктер ішпеймін. Әр уақытта спортпен айналысам. Турникке 25 рет тартыламын. Жасым 42 кетті келсе де. Әр уақытта жылына жауынгерлік даярлық бойынша, жоспар бойынша біздерде жарыстар болады. Жастарға жарыстарға әр уақытта біздің офицер, сержанттарымыз, солдаттарымыз қатысады. Әр салада. Бокс болсын. Қорғаныс министрлігіне қарасты құрылымдардың барлығында әскери жаңа спорттық бағдарламалар бар дейсіз ғой. Бар ғой, бар. Өте көп. Бізге қазір өте жақсы спорт жағынан өте көп уақыт бөлінген және де программаларда, жоспарларда өте көп. Ай сайын әйтеуір бір спорттың барлық түрінен бе? Спорттық бар түрінен салада бізде бір жылда жоспар бойынша спорттық әр түрінен бізде жарыстар өтеді. Бокстан бір ай бокс болса, келесі айда бізде қоян қолтық ұрыстан жарыс, одан кейін легкая атлетика дегендей және де басқа спорт түрінен. Бұрын жекелеген спорт роталары болушы еді. Қазір біздің әскерде бар ма ондай роталар? Спорт рота қазір жоқ. Әрине, ондай штат жоқ қазір, бізде кезінде болған шығар. Жарыс басталар кезде біздің спорт жағынан бастығымыз, бригада командирін рұқсатымен бұйрық шығарылады. Адамдар бәрі, спортсмендер жиналады и жарысқа дайындалады. Жақсы, жақсы. Yeah. Жүлдемен оралып жатқан шығар енді десанттардың көпшілігі. Әрине, жүлдені бірінші орын алып келген, екінші орын алып келген офицерлеріміз, сержанттарымыз, сарбаздарымыз әрине әскери бөлімге келген кезде бригаданың алдында марапатталады. Бригада командиріміз сарбаздарымызға 10 күн тәуліктік отпуск демалыс береді. Сарбаз бұны көреді, қуанады ғой. Сарбазға не керек ол? Спортта үлкен дәрежелерін көрсетсе, жауынгер даярлықта жақсы дәрежелерін көрсетсе, демалысқа барса, ол ең тамаша марапаттау. Оған ол сарбазға қарап, басқа сарбаздарда соған жеткісі келеді, и олардың бәрі дайындалады. Әрине, спорт жағынан бізде десантшыларымыз өте мықты. Мен айттым ғой, мен өзім жасым 42-ге келсе де, жастайымнан спортқа жақынмын, ешқандай жаман қылықтарым жоқ.
десантшы болгондан кийин өз атымызга сай болуубуз керек десантшы дегенге. Бул арине жакшы үрдүс экен мына. Ия. Сарбаздарды ынталандырууга демалыш берилгенде бир өзү өтө бир куптайтын дүйнө экен. Арине, арине, ия. Эндиши аскерибиздин айбын арта берсин. Кубатта армия кашанда элимизге корган болсун. Сардарлар менен мынау сапта турган сарбаздарыбызга Кудай кубат берсин. Элибиздин иши даудан, сырты жаудан аман болгой деген тилек менен бүгүнкү хабарыбызды аяктайбыз. Ой сарапка берилген убакытта өз мәресине жетти. Эфирде келесе жүздөшкөнчө.